Ассалауму алейкум, құрметті көрермендер. Сіздер өнегелі өмір бағдарламасын көріп отырсыздар. Бүгін біз мұсылман әскері Хайбар қорғандары түбіне қалай келіп жеткенін баяндаймыз. Мұсылмандар Хайбарға шабуыл жасайтын таңды күткен соңғы түндерін оған жақын жерде өткізді. Бірақ яхудилер олардың келіп қалғанын байқамады. Пайғамбар ол кісіге Алланың игілігімен сәлемі болсын. Бір елге түнде жетсе, таң атқанға дейін оған кірмейтін. Содан таң қылаң бере мұсылмандар таң намазын оқып көліктеріне мінді. Қаперлерінде ештеңе жоқ, күректері мен себеттерін алып жерлеріне шыққан хайбарлықтар әскерді көріп, Алламен ант етейік, Мұхаммед және бес бөлік әскері деді де қалаларына қарай қаша бастады. Алланың пайғамбары ол кісіге Алланың игілігімен сәлемі болсын. Аллаху акбар, Хайбар қирады. Аллаху акбар, Хайбар қирады. Ақиқатында біз дұшпандық ниеттегі бір қауымның тұрағына түссек, ескертілгендердің таңы жақсы болмайды деді. Хайбардың қамалдары. Хайбар қаласы екі негізгі бөліктен тұратын. Оның бірінші бөлігінің Ән-Ната деген аймағында Нағим, Сағ ибн Муғаз және Зубайр қорғаны деп аталатын үш қамал. Әш-Шах дейтін аймағында Әби және Низар деп аталатын екі қамал. Ал қаланың Әл-Катиба деген атымен танымал екінші бөлігінде Қамус, бұл Бану Надир тайпасындағы Әбул Хуқайықтың ұлдарының қамалы. Уатих және Сәләлим атты үш қамалы бар еді. Хайбарда осы сегізінен бөлек бұлардай берік емес кішігірім қамалдарда болды. Кескілескен шайқас қаланың бірінші бөлігінде жүрді. Ал екінші бөлігіндегі үш қамал әскерлерінің саны көп болғанына қарамастан соғыссыз берілді. Мұсылмандардың әскери қосыны. Алла елшісі ол кісіге Алланың игілігімен сәлемі болсын. Әскеріне қосын ретінде бір орынды таңдаған болатын. Оған Хубаб ибн Мунзир келіп, «Уа Алланың елшісі, айтшы, бұл орынға сені Аллах түсірді ме, әлде бұл соғысқа орай таңдалған өз пікірің бе?» деп сұрады. Пайғамбар, саллаллаху алейхи вассалам, «Жоқ, бұл менің өз пікірім» деді. Хубаб, «Уа Алланың елшісі, шындығында бұл орын Ән-Ната қамалына тым жақын. Ал Хайбардың барлық жауынгерлері сонда. Олар біздің жағдайымызға қанық. Ал біз олардың жағдайын білмейміз. Бұл жерден олардың жебелері бізге жетеді, ал біздің жебелеріміз оларға жетпейді. Әрі біз олардың түнгі шабуылынан қауіпсіз болмаймыз. Сонымен қатар бұл орын құрма ағаштарының арасында ойға орналасқан қолайсыз жер. Егер де сен осы қателерден қауіпсіз орынға жайғасуымызды бұйырсаң, сондай орынды әскери қосын етіп алар едік деп кеңес берді. Пайғамбар ол кісіге Алланың игілігімен сәлемі болсын. Сенің кеңесің дұрыс деді де басқа орынға ауысты. Жорыққа дайындалу және мұсылмандардың жеңіске жететіні туралы қуанышты хабар. Мұсылмандар Хайбарға кірердің алдындағы түнде немесе одан кейінгі түні Алла елшісі ол кісіге Алланың игілігімен сәлемі болсын. Ақиқатында мен мына байрақты Алла оның қолы арқылы жеңіске жеткізетін, Алланы және оның елшісін жақсы көретін, әрі Алла және оның елшісі оны жақсы көретін бір кісіге беремін деді. Сонда адамдар түнді байрақ өздерінің қайсысына беріледі деп әңгімелеумен өткізді. Таң атқан соң адамдар ертемен Алла елшісіне саллаллаху алейхи вассалам келді. Барлығы тудың өзіне берілуін үміт ететін. Пайғамбар ол кісіге Алланың игілігімен сәлемі болсын. Әли ибн Әбу Талиб қайда деп сұрады. Адамдар, «Уа Алланың елшісі, оның көзі ауырып жатыр» деді. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам, «Оған адам жіберіңдер» деді. Сөйтіп оны алып келді. Алла елшісі ол кісіге Алланың игілігімен сәлемі болсын. Оның көздеріне түкірді және ол үшін дұға жасады. Сонда ол тіпті ауырмағандай жазылып кетті. Пайғамбар ол кісіге Алланың игілігімен сәлемі болсын, оған байрақты берді. Әли, «Уа Алланың елшісі, олармен өзіміз тәрізді болғанша соғысамыз ба?» деп сұрады.
Пайғамбар алейхиссалам оған, олардың аймағына жеткеніңше асықпай қозғал. Сосын оларды исламға шақыр, және оларға Алланың құқықтарынан өздеріне не міндеттелетінін хабарла. Алламен ант етейін, Алланың сен арқылы бір кісіні тура жолға салуы сен үшін өзіңде қызыл түйелердің болуынан қайырлы, деді. Шайқастың басталуы және Нағим қамалын бағындыру. Хайбардағы 8 қамалдың ішінен мұсылмандар шабуыл жасаған ең бірінші қамал Нағим деп аталатын қамал болды. Нағим қамалы стратегиялық орнына байланысты яхудилер қорғанысының алдыңғы шебі, және әрі бұл қамал яхудилердің бір өзі 1000 жауынгерге бағаланатын батыры Мархаттың қамалы болатын. Әли, оған Алла разы болсын, мұсылмандармен бірге осы қамалға барып, яхудилерді исламға шақырды. Бірақ яхудилер бұл ұсыныстан бас тартып, мұсылмандармен соғысуға шықты. Олармен бірге патшалары Мархаб болды. Мархаб соғыс алаңына шыққан соң мұсылмандарды жекпе-жекке шақырды. Оған қарсы Амир ибн Ахуақ шықты. Алдымен екеуі екі соққы алмасты. Мархабтың қылышы Амирдің қалқанына тиді. Амир оған төменгі жағынан қылыш сілтемек болғанда, қылышы өзіне қайырылып, білегінің ортасындағы тамырын кесіп, ол содан жан берді. Пайғамбар Амир ибн Ахуақтың екі сауапқа ие болғанын жариялады. Осыдан соң Мархаб тағы да мұсылмандарды жекпе-жекке шақырып, оған қарсы Әли ибн Әбу Талиб шықты. Ол Мархабтың басынан қылышпен ұрып мерт етті. Содан кейін оның қол астындағы мұсылмандар жеңіске жетті. Осыдан соң Әли, оған Алла разы болсын, яхудилердің қамалына таяу барды. Олардың бірі қамалдың төбесіне қарап, "Сен кімсің?" деп сұрады. Ер жүрек батыр, "Мен Әли ибн Әбу Талибпін," деді. Сонда әлгі яхуди, "Мұсаға түсірілген Тауратпен ант етейін, сендер үстем болдыңдар," деп күйінді. Содан кейін шайқас алаңына Мархабтың бауыры Ясир шығып, "Менімен кім жекпе-жекке шығады?" деді. Онымен жекпе-жекке Зубайр шықты. Сонда Зубайрдың анасы Сафия, "Уа Алланың елшісі, ол баламды өлтіреді," деп күйгіліктеген еді. Пайғамбар алейхиссалам, "Керісінше сенің ұлың оны жеңеді," деді. Алла елшісінің ол кісіге Алланың игілігімен сәлемі болсын айтқаны келіп, Зубайр оны жер жастандырды. Жекпе-жектердің соңынан Нағим қамалының маңында кескілескен соғыс жүріп, шайқаста яхудилердің бірнеше атақтылары ажал құшты. Осының себебінен яхудилердің қарсылықтары әлсіреп, мұсылмандардың шабуылын тойтаруға шамасы жетпеді. Дерек көздеріне сүйенсек, бұл шайқас бірнеше күнге жалғасып, мұсылмандар тегеурінді қарсылыққа кездескен. Алайда яхудилер мұсылмандардың бетін қайтаруға күдерлерін үзіп, бұл қамалды тастап, Сағб ибн Муғаз қамалына асып өткен. Сөйтіп мұсылмандар Нағим қамалын алды. Осымен бүгінгі бағдарламамыз өз соңына жетті. Қош, сау болыңыздар. Алланың сіздерге сәлемі болсын.